сәлеметсіздер ме? Жануарларды адамдар баядан үйретіп қойған. Гепард, арыстан, жолбарыс, кез келген жануарды адамдар қолына үйретіп алған. Бірақ бегемотты асырап қана қоймай, оның қасында өмір сүру, еркіндікпен жүру ол деген адамның ойына келмейтін нәрсе. Себебі бегемот адамдарды өлтіруден үштіктің ішіне кіреді. Бегемоттың қолынан мұндаған адам жапа шегеді. Мариус Эл 40 жастағы Юар деген елден Африкада. Оның өзінің 162 гектарлық паркісі бар. Ода жануарлар өте көп, соның ішінде носорог, жираф және тағы басқа жануарлары бар. Бір уақыттары оған бір қызықты жануар келеді. Ол бегемот. Цунами болғанда кішкентай бегемот өте ауыр халде болды. Адамдар оны өздеріне алып, бірақ ондай жануарды асырау үшін үлкен қаражат керек, лобби керек, себебі олар үлкен болып өседі. Оны мен айтып кеткен Мариусқа берді. Мариус оны өз баласындай асырады, қасында жүрді. Уақыт өте келе бегемот өсті. Өскен соншалық бір секіргенде-ақ адамды өлтіріп тастайтын жағдайға жетті. Үлкендігі соншалық, сіздер білесіздер, бегемоттар ірі жануар. Егер Мариустың әйелі және достары бегемот қасына жақындауға қорықса, ал Мариус оның үстінде жылқы сияқты шауып, ойнап, сөйтіп уақыт өткізетін. Мариус ол бегемотты қатты жақсы көріп қалды. Бегемоттың аты Хамфри болатын. Интервьюда Мариус Хамфри бегемотын мен қатты жақсы көремін және баламдай көремін деген. Журналистер оған айтқан болатын. Бегемот адамға өте қауіпті жануардың бірі. Сіз қалай қорықпайсыз деген. Мариус былай жауап берді. Хамфри маған ештеме жасамайды. Себебі мен оны қатты жақсы көремін, әрі оны кішкентай кезден бері асырадым деген. 6 жасында Хамфри бегемоты мінезі де өзгере бастады. Түрі ғана өзгеріп қана қоймай, Мариустың бизнес партнерін, ешкілерін тістеп өлтірді. Бірақ жеген жоқ, жай ғана өзінің сүйікті ісі болғасын тістеп-тістеп ешкілерді өлтірген. Жанында гольфтардың полясы болған, соларға шапқан, бірақ ойыншылардың ешқайсысы зардап шекпеген. Хамфри тағы да бір ата мен баланы өлтіруге сәл қалған. Себебі өзен, арғы өзенде сол ата мен немересі шомылып жатқан болады. Бірақ уақытында қашып үлгерді. Мариус осындай жағдайларға қарамастан Хамфри бегемотын өте қатты жақсы көрді. Яғни оның мінезінің өзгергеніне де мән бермеді. Уақыт өте келе бегемот өзінің хозяйын тістеп-тістеп өлтірді. Көлде жатқан Мариусты адамдар байқады. Үсті бәрі тістелген, сөйтіп кішкентай кезінен асыраған Хамфри бегемоты өзінің хозяйынын Мариусты тістеп өлтірді. Иә, өте аянышты оқиға достар. Лайк басайық, біліп жүрегіңге жазылайық. Мен бегемотты ойлайтынмын. Ой, сүйкімді жануар, әдемі өздері, ешкімге қауіпі жоқ деп. Акуланы біз ұнатпаймыз. Бірақ бір жылда небәрі 5-6 адам акуланың қолынан қаза болады. Ал бегемоттан 700-800 адам зардап шегеді екен. Енді сіздер білесіздер, бегемот қандай жануар екенін. Қанша дегенмен сүйкімді болғанымен оның жаман жағы да бар. Лайк таямайық.